батыс қазақстан облысында мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкері 40 миллион теңге пара алды деген күдік келінді. аудит бөлімінің бас мамана салық төлеуден жалтару деректерін экономикалық тергеу департаментінен жасырып қалған осы әрекет үшін кінәлі тараптан қомақты сия қалғаны анықталып отыр бұл туралы облыстық прокуратура мәлімдеді қадағалаушы орган парақорлыққа қатысты тергеу амалдарын аяқтап тиісті материалдарды сотқа жолдаған күдікті пара көлемінің 80 еселенген мөлшерінде айыппұл арқалауы немесе 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін батыс қазақстан облысының прокуратурасы облыс бойынша мемлекеттік кірістер департаменті аудит басқармасының аудит бөлімінің бас маманына қатысты қылмыстық кодексінің 24 бабы 3 бөлігі 366 бабы 4 бөлігі бойынша құқық бұзушылық жасады деген күдікпен айыптау актісі жасалды және қылмыстық іс мәні бойынша қарау үшін батыс қазақстан облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотына жолданды